отан соғысының басталғанына 80 жыл ө, аяқталғанына 70 жыл дейміз 80 жылдың өзі ө, бір ғасыр бір ғасыр болғанмен бірақ осы соғыс майдан даласындағы ұрыс операцияларына байланысты олардың бағыттарына байланысты соғысқа қатысқан қазақстандықтардың қосқан үлесіне байланысты ерлік іздеріне байланысты ақтаңдақ беттер ашылған жоқ деп айтуға болады оны ашудың жолдары ең біріншіден әрине ресей федерациялық қорғаныс министрлігінің орталық архивінің көптеген құжаттарына олардың бұрынғы құпия болып келген құжаттарына қол жетімді болса көптеген операциялардың негіздері ашылған болар еді енді мынау осы екінші дүниежүзілік соғысқа және ұлы отан соғысына байланысты біздің ә, тарихшыларымыз еңбектенді оның ішінде біз айтамыз мына сталинград шайқасына байланысты әсіресе мынау еділ бойындағы шайқастардың негізгі операциялардың бағыттарын профессор тарих ғылымдарының докторы белан ашып кеткен болатынды кезінде хайдар үсенбаевич алдажұманов екінші дүниежүзілік соғыс туралы өзінің баспасөз беттерінде де ғылыми монографияларда өзінің тұжырымдарын беріп жүр Ө, сол сияқты тасболатовтың ә, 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 еңбектері бар құсайыновтың еңбектері бар биылғы шыққан мінекей көптеген ө, тарихшылардың осы соғыстың тарихы мен сол соғыстың тарихнамасы туралы негізгі негізгі мысалға мәскеу үшін шайқас сталинград үшін шайқас еділ бойы үшін шайқас днепр үшін шайқас Ө, содан кейін европағаны азат етуге қатысқан Ө, қызыл армияның қазақстандықтардың ә, жаңағы рөлі туралы айтылған дегенмен қазіргі ақтаңдақ беттер Ө, жалпы қазақстандықтардың сол әскери құрамалары мен дивизияларында Ө, олардың үлкен үлкен мына операцияларда мысалға ржев майданы ржев соғысы деп қоямыз да ржевке байланысты сол сияқты мәскеу үшін болған соғыс дейміз уран операциясы дейміз кутузов операциясы дейміз сол сияқты көптеген мына орлов маңы үшін әсіресе қанды шайқастар болды. қырық бірді есептемегеннің өзінде мысалға мәскеу үшін көп ғылыми монографиялар бар Ө, бұл ақтаңдақ беттер әсіресе қырық екінші қырық үшінші жылдарға арналған Ө, сол кезеңдегі әскери операцияларға қатысты зерттеулер ә, аз неге себебі қырық екінші қырық үшінші жылдары екінші дүниежүзілік соғыстың шешуші кезеңі болды сондықтан да сол кезеңдерде қанды қырғын оқиғалардың түрлі операциялардың көлемінде адам шығындары да болды соған байланысты кезінде әскери құжаттар әскери құрамалардың армиялардың сызбалары құжаттары құпия өте құпия қорға салынған болатын ендігі мақсат осы 42-43 жылдардағы әсіресе сталинград үшін болған шайқасты, днепр үшін болған шайқастарда қазақстандықтардың ә, қатысқан осы ә, ерлік іздерін біз айқындауымыз керек сол мақсатта ә, мина, сталинградтан днепрге дейін ғым, монографиясы шығып отыр бұнда ә, әсіресе ол бұл монографияның негізі совет одағының батыры кеңес одағының батыры амантай дәулетбековтың ерлік іздеріне ә, арналған болатын тұғын бұл 11 де сексен мынау жоғарғы ә, бас қолбасшы де тұрған артериялық полктың зеңбірекшісі болған аға сержант амантай дәулетбековтың ерлік іздеріне ә, арналған болатын негізгі мақсат монография бірақ монографияны зерделеу барысында материалдарды ә, архив қорларындағы материалдарды зерделеу барысында бұл ә, батырдың ізі ең бірінші кезеңде анықталған жоқ сондықтан оны іздеу барысында ә, артиллерия яғни зеңбіректік полктармен негізі бір мың тоғыз жүз қырық бірінші жылы ғы, мына, мәскеу үшін болған шайқаста ә, мынау шілде айынан ә, желтоқсан айына дейінгі шайқаста қанды шайқас деп айтамыз сонда белгілі болды ә, мынау қарсыластардың Өтте техникалық құрал жабдықтарға жабдықталғаны қаруларының әсіресе мына зеңбіректің артиллериялық қару жарақтардың қажеттілігі сезілді сондықтан да бір мың тоғыз жылы қаңтар айынан бастап осы қарсыластарға қарсы артериялық негізі қарсы күш қолдану мақсатында нұсқаулар жасалынды жоғарғы қолбасшы бас штабта оның нұсқаулары бекітілді сол арқылы осы полктар жасақталған болатын 1942 мың жылы қаңтар айында мысалы жүз елу полк және қырық тоғыз дивизиондық артиллериялық зеңбіректік дивизион болды қалыптасқан содан кейін әрине оның саны өсе бастады бірақ осының барлығы бас жоғарғы бас қолбасшының резервінің жанында болды неге себебі қырық екінші жылы үлкен жаңағы азаттық үшін қарсыластарға қарсы үлкен жоспарлар бекітілді сол жоспарлар бекітілген кезеңде қай операцияның осал түстері тұстары болады және операцияның басталған кезеңінде полктар немесе соның бір полктың ішіндегі белгілі бір бөліктері көмекке мынау қызыл армияның армияның құрамаларына жіберіп отырды сондықтан да мынау аға сержант амантай дәулетбековтың ізінің қиындығы соншалықты мысалға қарап отырсаңыздар е, ең бірінші осы 11 де 80 жеңіл артиллериялық мына полк мәскеу әскери округының да қарайды қырық екінші жылдың мына шілдесінен бастап бұл мына жоғарғы бас қолбасшылық ставкасының резервіне беріледі содан кейінгі кезеңдерде бұл полк мынау алпыс үшінші жиырма бірінші алпысыншы ә, алпыс алтыншы алпыс бесінші ә, армиялардың және екінші ә, танк армиясының құрамында болады бұл деген сөз сол ә, қай армияға барған кезде сол армияның бәрінде де үлкен үлкен әскери операциялар жүрді оның ішінде ең бірінші сталинград майданының құрамында болды дон майданының құрамында болды, оңтүстік батыс майданының құрамында болды одан кейін орталық майдан құрамында болды осылардың барлығы мынау екінші жылғы мына гитлер өзінің ө... негізгі ғым... бас жоспарын өзгертеді бұны негізгі 41-ші жылы қызыл армия өз әлсіреді осы әлсіреген тұста біз қалайда осы күшімізді ө... жинап барлық күшті жинап ол ө... әсіресе айтады ғой курскі ә... майданына мысалыға танк ғым... күштерінің 70%-ын, ө... сол сияқты әуе күштерінің 65%-ын бір урск иініндегі шайқасқа ол жұмылдырады сондағы мақсат не сондағы мақсат 42 ші жылдың басынан бастап дайындалды дегенмен де 42 ші жылдың жаңағы апрельден сәуір айынан жаңағы шілде айына дейінгі осы үлкен әскери операциялар кезеңінде жаңағы шығындар да көп болды ал қызыл армия жауынгерлері осы кезеңде ерлікпен шайқасты соның арқасында әскери шепті ұстап тұра алды дегенмен 42 ай қырық жылы 42 -шылы, -шылы айына а, таман а, ол а, қалай дегенмен де жаңағы жау әскерлерінің мына қызыл армияның шегіне келуіне байланысты сол шепті бұзып өтпес үшін қызыл армияда үлкен жаңағы операциялар жасады қырық екінші жылғы әсіресе үлкен үлкен операциялар бұл мынау орел бағытындағы мына бағытындағы айтады сталинград шайқасында мысалға бізде айтады сталинград шайқасы ең ұм, мысалға Маск... мәскеу үшін шайқастан кейінгі ірі шайқастардың бірі ғой неге ол ә, белгілі бір кезеңде сталинград өзі ресей тарихшылары да мойындайды мына мен серафимович елді мекендеріндегі шайқас сталинград шайқасының бастамасы болды дейді ал осы клеткі мен серафимович елді мекенінде негізінен осы қазақстандықтар қатысқан құрамалар шайқасты осының барында. оның ішінде амантай дәулетбеков те қатысты 11-де де 80, пол күнде. соған байланысты сол ерлік істеді сол ерлік іздерімен мынау ерлігі үшін медальдармен наградталды ол оңай болған жоқ соның ішінде біз 2017 жылы ресей федерациясының орталық архивының кейбір ішінара деректер ашылуымен біз ө, амантай Дәулетбекке қатысты құжаттар табылды ол қандай құжаттар ол әсіресе осы Клецкі, ө, серафимович елді мекендеріндегі ө, сол сияқты сол клецко маңайындағы мынау бүкіл сол кезеңдегі ең бірінші барлау операциясы болған ол неге барлау операциясы ең бірінші жау күштерін тылдан соққыға ұшырад сонда қатысқан онда да үлкен ерлік жасайды одан кейінгі екі мың жылғы ө, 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 қараша айында өздеріңіз білесіздер үлкен ірі шайқаста осы қараша ай, айындағы шайқаста жау де тұра алғандығы үшін қаншама жаудың мен жаяу әскер жауынгерлерін жаңағы алға қарай шекті бұздырмаған үшін әрине бұл марапатталады жаңағы ерлігі үшін сол сияқты қырық екінші жылғы оны егерде біз ә ржев мынау калинин майданына байланысты өздеріңіз білесіздер жүз бір жүз жүзінші жүз бірінші жүз алтыншы жаңағы әскер әскерлердің қатысына байланысты мынау қазан айы мен желтоқсан айында толықтай қазақстан құрамалары еңсерді деп айтуымызға болады қарсыластардың соның есесінен яғни қырық үшінші жылы мынау өздеріңіз білесіздер ақпан айында ең ірі мынау қарсыластардың армиясы қолға түсті армия генералы паулис өзінің құрамындағы әскерлерімен берілді мінекей осының барлығына соңғы ә, мысалға жүз ә, бірінші ә, атқыштар бригадасында ә, ақтөбеде жасақталған бір бригаданың өзінде төрт мың жауынгер болған екен мінекей сондықтан бұл ақтаңдақтардың бәрі бір мың тоғыз жүз жылы ғана соның ішінде ішінара, ішінара үш төрт ішіндегі штабта деген жауынгерлер қалғанның өзінде бір мың тоғыз жүз жылы ғана айтыла бастады ал жалпы 2007 мың монографиялар монография шықты осы ржев майданына байланысты да шайқасына байланысты мінекей сол сияқты 42 екінші жылғы осындай ақтаңдақтардың барлығында бізде тек қырылды жойылды емес ол операциялардың мақсаттары қандай болды ара а, күшті қандай қандай деңгейде мына қа, жауынгерлердің ерлігі ә, ерлік беттері қандай деген сияқты ол кезеңде бір жақсы жері жаңағы сипаттама береді әрбір жауынгерге сипаттама беретін болған сипаттамасының барлығы архив қорында бар біздің ендігі мақсатымыз әрбір жауынгерге оның ішінде іс түссіз -түс кеткен жауынгерге қатысты сипаттамаларының қолға түсіру ондағы мақсат ол ресей ә, мемлекеті үшін қазақстан үшін де украиндар беларустар өзге де орталық азиядағы басқа өзге мемлекеттер тмд елдеріндегі өзге мемлекеттер үшін осы құжаттар маңызды біздің маңызды екінші дүниежүзілік соғыс ұлы отан соғысындағы ашу бізде сондағы жалпы ә, жауынгерлердің тағдырына тарихын жазуымыз керек тағдырына қатысты тарихын жазуымыз керек сондықтан да біз неге 23 жасар амантай дәулетбековтың 23 үш жастағы ерлік қалай жасады ол себебі амантай дәулетбековтың өмірбаянында да білмейді екенбіз осы архив қазақстан республикасының орталық архива қорында амантай дәулетбековтың әкесінің естелігі бар екен сол естелік бойынша мынау ә, әскери қорлардың барлығында 1917 жылы туылған делді ал бұл шындығында 1920 жылы туылған екен сонда ол ерлік жасайды 23 жасында сонда жиырма үш бала о, о, және оның ерлік қандай бұл жас ә, өспірім кезінен әкесімен бірге аңшылыққа аң аулауға шығады екен кезіне жас кезінен, кезінен бастап мергендік өнерін игерген дәстүрлі өнерлерді үйренген өр, ә, ер азаматтардың шынықтыратындай жаңа. сондықтан да біз айтамыз бұның өмірбаянына ә, қатысты да көптеген деректер ашылды себебі амантай дәулетбековтың тағдыры бір мың тоғыз жүз жылы туылған дегенде ол отыз екінші жылғы аштықпен келеді қарағанды облысы қазіргі жаңарқа ауданында туылған шөптікөл деген ауылда сонда он жасында ө, өздеріңіз білесіздер отыз бірінші отыз екінші жылғы байланысты сол кезеңдегі ұжымдастыру кезеңіндегі сол кезеңде жаңарқадан ауа көшеді екен бұлар жамбылға неге ол соғысқа жамбылдан аттанды сол кезеңде сол кезеңде барып дәулетбек деген әкесінің ағайынының қолында болады сондықтан бұның фамилиясы дәулетбеков болады ал бұның ә, амантай дәулетбековтың ә, шынайы әкесінің аты ә, әбілдаев жәйел екен оны ә, алғаш рет біз монографияға енгізіп отырмыз Жәйел әбілдаев деп сондықтан соңғы кезеңде соғыс аяқталғаннан кейін 47 жетінші жылғы өзінің баласының батыр екендігін әскери комиссариат жеткіздіреді ә, соған байланысты естеліктер алынады ә, ә, тек қана екі ғана құжат белгілі болды кешегі күнге дейін бұл амантай дәулетбековтың қайтыс болғаны туралы 46-47 жылғы анықтама содан кейін амантай дәулетбековтың панери түбіндегі қайтыс болғаны болды Мүмкен сондықтан бұның соғыс алаңындағы тағдырын ұзақ өте неылу әрине бұл панери бұл курскі иініндегі ең ә, ә, қарсыластарды шегендеген панери станциясы осы панери станциясында екі жүз елу жетінші биіктік дейді сол биіктікті амантай дәулетбековтың құрылғысы ұстап тұрды ең соңында бұның қарамағында төрт қана жауынгер болды сол төрт жауынгердіңді ә, да бастап шықты э, құрылғы да ә, істемей қалды зеңберек ә, құрылғысы істемей қалды одан кейін қолындағы автоматпен тікелей шабуылға шықты он төрт рет шабуылдаған қоршауда қалған панерей түбінде горелое селосында он рет сол кезеңде қарсыластардың немістердің бас қолбасшыларының өзі ә, армия қолбасшыларының өзі айтыпты бұл қандай адам бұл жібермей жатқан деп егер де ол шекті берсе панерий станциясы алынса онда қызыл армияның әскери құрамаласына жол ашылады өйткені о басындағы мақсат оның орел маңындағы мынау донбассқа қарай өту үшін сол курский иінін таңдаған болатын гитлер өзі. өзі сол иінге үлкен үлкен мынау ұлы германия ө, жаңағы ө, рейх деген ең екпінді армияларын мен ең күшті деген танктерін ең күшті деген ә, жаңа зеңбіректерін ең күшті деген әуе күштерін ә, сол ә, жаңағы жасақтаған болатын бірақ осы 5-ші шілде күні басталынды 5-ші шілде күні басталғанда қателіктер кетті ші шілде күні паныри шайқасы деп аталған мына курск ендегі шайқаста бесінші да қызыл армия ә, шабуылды бастаған кезде жаппай минометтермен зеңбіректермен жарты сағат бойы от шашу сияқты жарты сағат шашады қарсыластарға қарсы бірақ қарсыластар ө, бұл үзде қимылдамайды бестен жарында, жарымда бес отызда олар қарсыластар бастайды көтеріл ә, жаңа қарсы шабуылды сол кезеңде олар ө, қарсы минометтік жаңағы зеңбірек қарсы оқтарын жаудырып қана қоймайды немістер олар ӓ, бір ө, жіберілгенде дейді әуе күштерімен жерде ә, де әуеде де бір жібергенде 250 ұшақ жіберген екен сонда төбеден 250 ұшақ бомбалайды ал мына ә, ә, жерде жер бетінде қаншама минометтер мен зеңберектер оларды мынау ә, тигрлер ә, олар ең соңғы со фердинанд деген ана зеңбіректер қозғалмалы өздігінен қозғалатын оларда ең соңғы технологиямен жасалынған әрине мықты болды сол кезеңде ә, сол сияқты ә, түрлі жаңағы отшашулар жасайды ә, сол кезеңде көптеген қызыл армияның танктері ә, жаңағы жойылды танктері жүре алмай қалды жаяу әскерлерге де кедергі жасалынды мінекей осы кезеңде бірінші күні бесінші шілде күні 1943 мың жылы курск шайқасының па шайқаста бұл бес шақырымға дейін қызыл армияның шегіне кіреді ол деп тұрғанымыз егер ол әрі қарай кіретін болса онда қызыл армияға қауіп деген шегіне кірген өткен қоршауға Обасында басында неге панырыйға о басында басқа жаққа жібермеді қызыл армияны шындығында да мұнда Рокоссовский орталық майданды басқарған курск иінінде солтүстік оңтүстік майданды басқарған воронеж майданын басқарған батутин сол сияқты бұл жерде рокасовский тұғын амантай дәулетбековтың қатысқан бұл жаңағы несінде құрамасында Рокоссовский. осы қоршауда қалған кезеңде көпті қолбасшылар айтады қайтеміз мына азық түліктермен жауынгерлерді қозғалтамыз ба дегенде мәселе туындайды сол кезеңде ана кинофильмдерде айтып жүрген Рокоссовский айтады жауынгерлер қалай ә, болса қай жерде болса мен де сол жерде боламын деген халық арасында тарап кеткен жаңағы ә, нақылы осы жерде дәл сол жерде амантай дәулетбеков ерлік сонша ерлік жасайды ерлік жасағаны соншалықты он үш рет жаңағы қырық танкі бір құрылғыға қарсы өйткені бесінші бесінші шілде күні ішкерле енеді алтыншы шілде күні енді таң ата рокоссовскийге жиырма жетінші армиядан құрамасынан көмек келу керек тұғын бірақ жоғарғы қолбасшы түн ішінде шешімін өзгертіп оны ватутинге жіберу шешімі қабылданады да қосымша күш келмейтін болады сонда алтыншы шілде күні болар өздерімен өздері қалады алтыншы шілде күні кешке дейін жаңағы алтыншы шілдеден сонда бесінші шілдеден тоғызыншы шілдеге дейін ө, осында паныры маңындағы бірінші май совхозы деген болады соның ө, жаңағы соның шегінде төрт күн бойы біресе сол жер ә, қарсыластарға өтеді біресе ә, қызыл армияның әскерінің жауынгерлерін біресе қарсыластарға өтеді біресе. ал мына жердегі атқыштар ә, сол кезеңде дивизиясы болған атқыштар дивизиясының бригадасы бұларды қорғап тұрған зеңбірекшілердің алдындағы түгелдей осы өз кезде жойылып кетеді сөйтеді да ә, сол жерде амантайдың құрылғысы ғана қалады өзінің жауынгерлерімен мінекей сондықтан да бұл яғни сегізінші төтеп береді тоғызы күні таңертеңге төтеп береді түстен кейін ө, үш жарымнан кейін ө, бұларға қарсы ө, енді сонда кейін қарай ө, бірінші май совхозына қарай тіпті шегінеді олар сонда бұлардың 13 үш ұрысты төтеп берген деген бір құрылғының айналасындағы ә, жаңағы жауынгерлер сөйтеді де он төртінші жаңағы ұрыста он төртінші қырық танкі және ә, жа, сол танкінің айналасында жаудың жаяу әскерлері келіп бір құрылғыға қарсы ә, келеді сол кезеңде 150 метр қалған кезде құрылғы істен шығады қолда автомат қалады сонда қасында төрт адам болады төрт адам айтады біз қарсы шығамыз мүмкін жаңағы сытылып кететін шығармыз деген бірақ осы атысқан кезеңде олар автомат алып автоматтың оғы таусылып қалады оғы таусылған кезде амантай Дәулетбек қарсы келген ә, жаңағы қарсыластың немістердің ә, жауынгерлерін ә, біреуін аяқтан шалады екіншісін мылтықтың жаңағы ұшымен мылтықта оқ жоқ қой мылтықтың ұшымен басынан ұрып үшіншісін мылтықтың ә, келесі ұшымен ішінен жаңағы ұрғылайды сөйтіп ә, төрт қарсыласты ә, ә, жастандырғанмен өзіне жүрегіне келіп омырауына келіп оқ тиеді сөйтіп сол жезде ерлікпен жағы қаза бірақ сол шектен оларды әрі қарай ә, жылжытпайды екі жүз елу жетінші биіктікте өзінің ә, кейбір ә, деректерде мак дейді капитан Ә, жаңағы ә, майор майор мак мына ә, он бірде сексенінші арт полктың ә, жаңағы басшысы кейбірде маз дейді кейбір деректерде мен оны сол ә, өзінің сипаттама жазады сипаттамасында айтады. жаудың он, қарсыластардың он төрт шабуылына төтеп беріп аға сержант амантай ә, жаңағы дәулетбек ерлік іздерін қалдырып ә, кеңес одағының батыры атағына лайықты ерлік жасады дейді сондықтан да бұл бір адамның тағдырына қатысты ғана оқиға ал бізде қанша тағдырлар бар енді осыған байланысты бір айта кететін жайт 11 бірде сексен арт полкінде негізі төрт жүз қырық жауынгер болған екен бірақ 446 жүз қырық жауынгердің толықтай ішіндегі қазақстандықтарын таба алмай отырмыз оның ішіндегі мынау мәуленов абдрахман шу ауданынан ниязқұл қосымқұлов мерке ауданынан орынтаев өміржан алматы қаласынан закиров зинат жамбыл қаласынан сарсынбаев Тансыман, шу ауданынан безливкин иван степанович қостанай облысы семеозерный ауданынан шақырылған осы жауынгерлер туралы ғана дерек бар бұл бірақ курск иініне жетпеген бұл жаңағы ливний қалқанында Ливен ауданы мен Ливни қалашын қаласы үшін үлкен қанды шайқас болды бұлар сол жерде негізі қалған кейінгі өткені деректерге кейінгі мынау курскі шайқасындағы жауынгерлердің ішінде бұл кісілердің жауынгерлердің есімдері жоқ сондықтан да біздің негізгі мақсатымыз жоғымызды түгендеу ешқандай бұл жерде саясат жоқ ешқандай не жоқ 21 бірінші ғасыр бұл адамзат өркениетінің дамитын ғасыры жиырма бірінші ғасырда адамдардың интеллектуалдық тұлғасы ғана бүкіл қоғамды әрі қарай жылжытады сондықтан да біз егерде әрбір ә, мемлекеттің өзіндік патриотизм ә, әрбір тұлғаның патриотизмі әрбір тұлғаның жанкештілігі әрбір тұлғаның отанға деген сүйіспеншілігін ә, біз ә, негіздеу үшін олардың ата бабаларының қандай болғандығын біз білуіміз керек айқындауымыз керек және оны ә, жазып көрсетуіміз керек соғыс Ө, бұл мына бір мың тоғыз жылғы мына ксро ның мемлекет басшысы не де болса берген ә, журналистерге берген ә, жаңағы сұхбатында соғыс еш уақытта жарияланбайды дейді соншы не үшін айтылған деген сұрақ туады шындығында да заманауи кезеңде де оның кейбір алғы шарттарын көріп отырмыз соғыс еш, еш уақытта жараланбайды екен соғыстың алғы шарттары болады соғыстың мақсаты болады қай кезеңде де соғыс болған бірақ заман өзгерген сайын осы өз соғысты болдырмау ө, негізі ө, соғысты ешкім жақсы көрмейді қандай мемлекет болсын ө, сол мемлекеттің азаматтары үшін бейбіт қатар өмір сүру мақсат сондықтан да соғысқа қатысты мәселенің барлығы ол саясат саясатқа қат, қатысты мәселенің бәрінде де оның ашық жағы болады және жасырын жағы болады өйткені соғыстың негізгі осы кезеңге дейінгі болған соғыстардың мақсаты өзге елдердің материалдық ресурстарын емдену, өзге елдердің байлықтарын иемдену және қорлану өз мемлекеттерін жаңағы байыту сол ә, сол арқылы үстемдік жүргізу болып келді осы кезеңге дейінгі егерде соғысты есептейтін болсақ бірінші дүниежүзілік соғыс болсын ә, жалпы жаңағы екінші дүниежүзілік соғыс болсын деп ежелгі кезеңдерде түрік қағанаттары кезеңінде мысалға неге бізде ол кезеңдерде жалпы еңбек ресурстарына қатысты мәселе емес ол кезеңдерде ә, адами құндылықтарына байланысты қолбасшы болу арманы қан болу арман ә, сол, сол сияқты адамдардың барлығын билік етсін билік мәселесі тұрды ол кезеңде көбіне неге құндылықтар сақталынды қазіргі кезеңде ә, қағанаттың кезеңіндегі қағанаттан бұрынғы ғұн кезеңіндегі біз рухани дүниелерді қазір археологиялық қазба жұмыстары арқылы тауып отырмыз да олар көбіне мәдени қанша дегенмен де мәдени өркендеуге мән берген ал кейінгі мысалға бірінші дүниежүзілік соғыс болсын екінші дүниежүзілік соғыс болсын бұл талқандау ресурстарды тығу сату мәселесінде иә мысалға емдену мәселесінде сондықтан да осыған қатысты болғандықтан соғыс тарихына байланысты үм, көп мәселелер айтылмай қалады бұл біріншіден екіншіден соғысқа қатысқан үм, бұл адамдар адамдардың тағдыры онда өлім жетім болады онда үлкен үм, көрінген қиыншылықтар болады ол ол соғыс әділет қандай да бір соғыс әділет соғыс әділетті ма әділетсіз ба деген мәселе ә, мысалға кейбіреулер ә, ә, сұрақ қояды соғыстың еш ә, қайсы әділетті болып саналынбайды Олында өйткені құрбандық бар оның ішінде материалдықтан бұрын ада адамдар құрбан болады ал енді о, адам құрбан болған жерде оның санын анықтап көрсету ә, сол кезеңдегі әскери операциялардың өзіндік ә, тактикасы мен стратегиясы болады ғой оның бәрін ашып көрсеткісі келмейді сондықтан да бүкіл құжаттар толыққанды ашылмағандықтан әркім әртүрлі ә, жаңағы сөз айтады тұжырым айтады сол тұжырым кейін қалқтың ортасына жайылады да ол кәдімгі тарих болып кетеді ол аңызға айналады кейін ол ақиқат болмағандықтан сондықтан да әрине жүз пайызға ашу мүмкін емес егер біз соғыс тарихының ақиқатын білгіміз келсе мүмкіндігінше сол соғыстың барысында болған әскери операциялардың оқиғалардың ұрыс алаңдарының тарихы ашылуы керек сонда аңызға айналмайды 1941 45 жылы ө, егер біз 1939 бен қырық жылдың аралығын алысақ, бұл екінші дүниежүзілік соғыс негізінен ө, қазақстандықтар екінші дүниежүзілік соғысына қатысқан ал 1945 мың жылы ксро шегіннен қарсыластар ө, әскері аттағаннан кейін әрине бұл ғутан соғысы болады ксро құрамында болған кезде қазақстан ксро мемлекетінің құрамында болды неге отан соғысы болады ұлы отан соғысы болады себебі ә, амантай дәулетбеков сияқты жауынгерлер кешегі еділ мен дон үшін непр үшін ана наилясовтар ә, жаңағы ә, жаңағы жақыпбек махамбетовтер непр үшін болған соғыстарға қатысты соларды азат ету үшін қатысты мысалы еділ мен дон үшін қатысты соның бойында қалалар үшін аудандар үшін мекен жайлар елді мекендер үшін қатысты ал егер сол жерде жауды тоқтатпағанда ол жау ә, әскерлері орал мен жайыққа сырдария мен жетісудың бойына еділ мен ертіс а мына ертіс пен ә, ертістің бойына кемесіне кім кепіл міндетті түрде келеді сондықтан осы тұрғыдан алғанда шындығында біз отан үшін ә, жауынгерлер отан үшін шайқасты ол шектен жіберілмеу керек неге жібер еділден кетті деген сөз жайықпен Ә, ертіске келді деген сөз сырдария мен амударияға келді деген сөз осы тұрғыдан қарау керек және осы тұрғыдан ә, ата аналар да ә, педагогтар да барлық ә, жалпы қазақстандықтар да өзінің ә, мынау біздің ұлы отан соғысына қатысқан жауынгерлеріміз отан үшін жанын пида етті деп толыққанды айтуымызға болады шындығында олар отан үшін жанын пида етті бұл мына қазақстан республикасының ә, президенті мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаевтың ә, тапсырмасымен қазір ұлттық комиссия жұмыс жасап жатыр ә, қуғын сүргінге ә, түскен қазақстандықтардың ә, тағдырларына байланысты айқындау тағдырларын және ақтау мәселесіне байланысты және толыққанды ақтау бұл мәселе өте күрделі оның ішіндегі әсіресе соғысқа қатысты соғыс тұрғында әс, соғыс тұтқындарын кезінде соғыс тұтқындары болған азап шеккен ә, концлагерлерде болған тіпті концлагерлерден шыққаннан кейін де олардың тағдырлары жұмысқа орналаса алмауы ә, олардың тағдырларына қатысты ә, ақталмаған ақталғанмен де ә, ақталғандығы туралы жарияланбау деректері қазір табылып жатыр зерттеліп жатыр оның ішінде тағы да бір ақтаңтақ мәселе түркістан легионына қатысты мінекей осы мәселелерде қандай аспектіде қарауыл керек ең біріншіде осында өм, архив құжаттарын оның ішіндегі өте құпия өм, нау, қауіпсіздік комитеттерінде қазір құпияланған үм, жаңағы қорлар бар сол құп, құпияланған қорлардың ашылуда қазір Қаттар жазылып жатыр сосын біріншіден екіншіден тұлғалардың үм, аты жөні шыққан тегі үм, тұтқынға түсу үм, тағдыры тұтқыннан кейін қандай тағдыр болды немесе қайтыс болған болса да қайтыс болғанда ол ақталды ма ақталған жоқ па осының барлығын жіктеу жұмыстары өте күрделі осы жүргізіліп жатыр, осы легионерлерге қатысты соғыс тұтқындарына қатысты соғыс кезіндегі депортацияға ұшыраған халықтар этностарға қатысты жеке топтар жұмысшы топтар жұмыс жасап жатыр қазір бұны анықтау мақсаты ең бірінші аты жөн айқындап алу керек ең бірінші аты жөн жіктеп алу керек екіншіден мынау тарихи процестерге байланысты сол қай жерде қандай операциялар кезінде бұл тұтқындалды бір жағынан осы тарихи аспекті де алыну керек мына жерде бұның күрделілігі сондай қазір зерттелініп жатыр. екіншіден шетелде қалып қойған соғыс тұтқындары бар олар бүгінгі күнге дейін үндемей келді өйткені түрлі саясаттың негіздерінде олардың ішінде туған туысқандары бар мінекей туған туысқандарын іздестіру ә, солардың қуғын сүргінге ұшыраған ә, мынау өзіміздің елдің ішінде қуғын сүргінге ұшыраған тұлғалар бар солардың барлығын қазір айқындалуда сонымен бірге ә, бұл негізі неге ұм, түркі тілдес халықтар соғыстың бастауында ұсталды деген мәселені біз қаперге алуымыз керек бұл менің өзім жеке ойым себебі ә, ең алғашқы осы барбаросса жоспарын құрған кезде мынау ә, ә, қарсыластардың ұм, бас штабы ә, ә, сонда айтылады ә, ең алдымен ә, түркі тілдес мына әскери құрамалар келеді біз сол түркі тілдес әскери құрамаларды тұтқынға түсіруіміз керек ол соғыс басталмай жатып түркі тілдес құрамалардың тұтқынға түсетінін қайдан біледі осы мәселе мені ойландырады мысалға а бұл мәселе үшін біз түрлі ұм, шетелде болсын мынау жақын шетелде ресейде болсын басқа ә, сол ә, соғыс тарихына байланысты қорларды қарастыру керек осы мәселеге байланысты демек ә, ашылғаннан ашылмаған дүниелер әлі көп жалпы кеңес дәуірінде қазақстан тарихы екінші дүниежүзілік соғысы аз сағат берілетін бірақ ұлы отан соғысына көп сағат берілетін да басынан аяғына дейін біз ұлы отан соғысын мәскеу үшін болған сталинград үшін болған шайқаспен аяқтайтын тұғынбыз содан кейін барып өзіміздің қазақстандық батырлар туралы көп айтылмайтын ұшқыштар туралы айтылмайтын ол жерде жаңағы радис Ө, барлаушы жаңағы ә, сол сияқты танкист ә, әйелдер туралы да айтылмайтын тұғын ол енді ғым, демек соғыс тарихына байланысты ә, қазақстан тарихына қатысты мәселелер ол кезеңде ақтаңдақ түйінде қалды айтылған жоқ ал енді тәуелсіздік кезеңінен кейін ә, енді ә, бұл мәселелерде біз әрбір ә, ә, мысалға соңғы шыққан академиялық бес томда мүмкіндігінше жеке жеке ауыл шаруашылығын мысалы халық шаруашылығында екінші дүниежүзілік соғысына қосқан үлесі оның ішінде облыс облыстар бойынша берілді одан кейінгі мынау ұшқыштар болсын танкестер болсын жаңа түрлі түрлі сала бойынша қатысқан әскерей сала бойынша қатысқандар мүмкіндігінше берілді бірақ ол аз демек әлі күнге дейін бізде қазақстан тарихы кітабында және оқулығында мынау сталинград шайқасы деп қана қоямыз сол сталинград шайқасындағы ұрыс ошақтары әлі сипаттамасы берілген жоқ ұрыс ошақтары қалай сол ұрыс қалай болды және қазақстандықтар қалай қатысты ол алдыңғы шепте болды ма алдыңғы шепте болса ол барлауда болады ол ә, жауды еңсереді еңсерген кезде ол қалай еңсерді қандай шығындар болды немесе ә, шығынсыз қалай болды оған қандай ол ә, мергендік әдіс тәсілдер мынау дәстүрлік бұрынғы соғыс тәсілдері тактикасы қалай пайдаланды қазақстандықтар мысалы бауыржан момышұлының өзі айтады ғой бұл менен де батыл менен де ерлігі мықты адамдар бар дейді ол не айтып тұр ол ол кезеңде тарихи қорлар ә, архив қорлар жабық болды енді ашылғатыр. біз амантай дәулетбековтың ә, тарихы мен амантай дәулетбековтың өмірін мен ә, тағдырын әскери ә, жаңағы оқиғаларды көре отырып шындығында да мықты мықты ерлік жасаған біздің ә, ерлеріміздің өзі мына жүзден аста қазақтарымыз бар ғой мысалға иә бес жүзден аста қазақстандықтар соның өзінің егер біз майдан жолдарын зерттесек барлық ә, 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 екінші дүниежүзілік соғысының соғыс ошақтарының негіздері ашылады мінекей оған уақыт керек әрине соғыс тақырыбын зерттеу барысында ә, бірнеше мысалға ұсыныстар жасауға тура келеді себебі соғыс тарихына зерттеуге байланысты жеке орталық болу керек неге себебі соғыс тарихының жалпы бұл бір мемлекетке немесе бірнеше мемлекеттің қатысты мәселе емес ең біріншіден сол кезеңдегі тарихи кезеңді зерделеу үшін сол тарихи кезеңдегі мемлекет аралық қатынастарды дипл, ә, дипломатиялық қатынастардың ә, түрлі сипаттарын зерттеу үшін ә, ол ә, зерттеу ошағы керек Мұл, өзіна да зерттеу орындары керек бұл бірінші сол орталығы зерттеу керек екіншіден егер біз сол кезеңдегі тарихи кезең мен халықаралық қатынастарды біз зерттейтін болсақ сол соғыстың басталуына ушығуына не себеп болды соны ә, негіздер едік бұл біріншіден екіншіден соғыс тарихына қатысты Мысалы, мысалыа қазақстан тарихы үшін қазақстандықтар үшін айтатын болсақ қазақстандықтардың сол соғыстағы ерлік іздерін толыққанды ашу керек қанды ашу үшін ол тек қазақстанның зерттеушілері ғана аша алмайды оны екінші дүниежүзілік соғысқа қатысты шетелдік зерттеушілерді қойғанның өзіне тмд елдерінің арасында өзара тарихшылардың арасында байланыс болу керек сосын тарихшылар ғана емес мына мәдениет комитеттері арасында сол сияқты мына ол өйткені архив мәдениет комитеттеріне қарайды архивтерінің арасында толыққанды байланыс жасалыну керек құжат алмасуы болу керек бұрынғы енді 80, бір ғасырға жуық уақыт болды өте құпия деген деректер ашылу керек ол сол ашылуға негіз жасау керек зерттеушілер сол арқылы сол ашылғаннан кейін табылған деректердің өзін зерттелу керек мысалға бір понт офисте мысалға бір тізімдемеде бір құжат ашылса ол құжатты екі үш қордан қараған кезде ол құжаттың сипаттамасы басқаша болып шығуы мүмкін сол құжат қана шешпейді бұл жерде сондықтан да осы кешенді мынау тмд елдерінің тарихшыларының арасында тарихшылар ғана емес архивтерінің арасында жаңағы құрылған орталықпен байланыс орнатар еді сондықтан да мен ойлаймын де біз ақтаңдақ беттерді толыққанды жойғымыз келсе бұның барлығы сол соғыста қолданылған тактикалар стратегиялар негізгі міндеттердің барлығы болашақта бейбіт қатар өмір сүруге патриотизмді дамытуға үлкен сабақ болар еді біріншіден екіншіден көптеген идеялар берер еді соғысты болдырмауға бұл солмен қатар анау мысалға қазақтың түрік қағанаты кезіндегі түргеш қараханиттер кезіндегі үлкен мынау соғысты бейбіт келісімге айналдырды ғой мінекей сол мәселеде екінші дүниежүзілік соғыстыңқ қан, қолбасшылар қандай қателік жібергенін толыққанды айқындаған болар едік егер де сонда ежелгі дүниедегі мынау ә, бейбіт келісімді олар алғышарт қыып алғанда мүмкін бұл соғыстар болмас еді кім біледі қазіргі күннің өзінде бұл өте өзекті қазіргі күннің өзінде сіздер білесіздер халықаралық ә, шиеленісті жағдайда саяси мәселелерде экономикалық әлеуметтік мәселелерде ті тіпті дипломатиялық мәселелердің күрделенуіне байланысты бұл ә, соғыс тарихының берері көп көптеген идеялар мен көптеген дипломатиялық байланыстарға ә, жаңағы негіз болатындай үлкен тұжырымдамалар шығаруға болады ол үшін ғылыми зерттеу орталығы ашылуы керек